14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жалпы, қонақжайлық адамзат өркениетінің фундаменталды түсінігі. Өркениет дамуымен бірге, елдер мен жерлер арасы жақындап адамдардың араластығы арта бастағаннан бастап, қонаққа қызмет көрсетіп, ас дәмдісін беріп алтын тиынын алатын адамдар пайда бола бастады. Бірте-бірте, жылжып жатқан ғасырлардың тасасында бұл үлкен индустрияға айналды. Бұл кәсіпті бәрінің ашқысы келеді. Халық арасында табысты кәсіп болғандықтан шығар. Я, құрметті көрермен, біз бүгін кафе ашудың қырсырына үңілетін боламыз. Ассаламу алейкум, бұл Қазаққа керек жүзге асып, мен Қанат Рамазан. Біздің бағдарлама кәсібін енді ашқандармен ашуға ниет етіп жүрген жандарға арналатын ұмытпаңыз. Сонымен, шағын кафе ашқыңыз келсе, бұл бағдарлама сізге жөн сілтеп көрмек. Бүгінгі кейіпкер Ақнұр ханым ұзақ жылдар банкте есепші болып қызмет еткен. Уақыт өте келе жеке кәсіпкер бола алатынын түсіне бастаған. Жалпы халал кафе ашу идеясы осы Алматыдағы бір жақсы белді бір жақсы ресторанда отырған, мейрамханада отырған кезде ауызы шарға бізді қонаққа шақырған семьямызбен. Сол жерде жанямызбен сол жерге келген кезде өте әдемі зал, сондай бір атмосфера жақсы, тамақтардың қаншама түрлері, сондай бір ауызы шарға қонаққа шақырған кезде сол жерде отырған кезде ойыма келді негізі басында. Ойладым өзім, неге осындай нені ашпасқа. Іздегенге сұраған деген бар. Тұтынушылардың сұранысын дер кезінде дөп баса білу де үлкен өнер. Халал кафе деген терминнің өзін Алматының тұрғындары есті білгөрмей жатқанда, Ақнұр ханым болашақ бизнесінің іргетасын қалап жатқанда. Ақшасы аз болса да, бел шешіп кірісіп, орын қарастырды. Осы қаланың ішінде базарлардың ішінде асханаларды іздедік. Енді ол жердің арендасы да кішкене аздау ақшасы. Сосын енді болмай жатса енді жаңағы неде көрек енді деп сол жерден бастап, мына жерде мына Алматы қаласында Төле би көшесінде Car City деген базар бар ғой. Автобөлшектер сатылатын базар. Сол жерден шағын асхана алдық. Бұл арқылы нені айтқымыз келеді? Ақнұр ханымның алты қанат Ақордадай кафесі бар. Ал бұрынғы жылдары мүлде бөлек. Базарда басталған бизнесі бір жылда қомақты табысқа жеткізеді. Сосын қала ішіне орталыққа қарай көздіге бастайды. Енді кәсіпкер болсаңыз, сіз де солай етер едіңіз. Сосын ең бастысы қорықпау. Жақсылап зерттеу жүргізіп алып, қорықпай кірісу. Менің ойымша, кез келген кәсіпті бастаймын деген адамға менің ақылым, адам өзінің кәсібін сүю керек. Оны жақсы көру керек міндетті түрде. Сол кезде ол оның қиыншылығына да, басқасына да, оның басқа да жаңалықтарын бірге дамып отыруға ол кісі дайын болады міндетті түрде. Сол үшін мен өзім бала кезімнен өзім тамақ істегенді өте ұнатамын. Әртүрлі тамақтарды жаңағыдай рецепт дейді ғой, қарап алып жасалу жолдарын, эксперименттер жасап, сондай өзім жақсы көретінімді мен үшін бұл жұмыстағы қиындықтарды жеңу жеңілірек болды. Сол өзім жақсы көргендіктерім болар деп өзім ойлаймын. Міне, кәсіпкердің бизнесінің даму жолын білдік. Енді біздің кейіпкерден бір-екі ақыл артық етпес. Сонымен кафе қандай жерде орналасу керек және қызметкерлерді қалай таңдап алу керек? Орналасқан жері адамдарға ыңғайлы, жақын. Сосын келген кезде адамның көз тартатындай, жайлық сезінетіндей, сондай бір жайлы адамдарға ыңғайлы орын болу керек. Бұл салада рөл ойнайтын адамдар. Адамдар дейтінім, ол тек қана келетін қонақтар емес, ол персонал дейді ғой, жұмыс істейтін адамдар. Өзім бақылап отырам, бірақ жұмысты орындайтын адамдар. Сондықтан жақсы адамдарды жақсы орындарға қоя білу, адамдардың қабілеттерін байқай білу. Мысалы, қай адам қандай жұмысқа ыңғайлы? Кейбір өте адам, мысалы, жарнама берсең, жұмысшы керек депті, өте көп адамдар келеді. Мен мынаны, ой, мынаны да істеймін, ананы да істеймін, қатырам дейтін адамдар да. Оның действительно оның қабілеті бар ма, жоқ па, соны анықтау білудің өзі өте қиын жұмыс. Шынымен, кафелерде даяшыдан көп жұмыс ауыстыратын адам жоқ шығар. Себеп басшылықтың сабырсыздығында. Мейлі студент болсын, жасы кіші болсын, жұмыстан шығара беріп ештеңе ұтпайсыздар.
Одан да біраз жылдар қасыңыздан табылып жұмыс істейтін тұрақты персонал болса, жұмыс жүреді дейді біздің кейіпкер. А, айтпақшы, ең маңыздысын ұмытпайық. Кафеңіз көк қағаздарды ұстап санайтын жағдайға жету үшін аспазыңыз да мықтының мықтысы болу керек. Сосын әрине, тек қана тамағыңыз дәмді болса, қызмет көрсету сапасы төмен болса, адам ол жерге мүмкін келер, бір рет тамақ ішер, екінші рет қайталап келмейді ол жерге. Аспазда бұл жерде үлкен рөл ойнайды. Міндетті түрде, себебі адамдар келді, мысалы, келді, жақсы қызмет көрсетіліп жатыр. Жақсы интерьерде, жылы интерьерде отыр, жайлы барлығы, барлығы ұнайды, бірақ әкелген тамағыңыз ол кісіні дәмімен баурап алмайтын болса, баурап алмайтын болса, ол да жұмысқа әсер етеді. Ол да бір өте важны факторлардың, өте қажетті факторлардың бірі болып есептеледі, себебі жақсы аспаз табу қалада өте қиын. Жақсы аспаз деп айтайық, әкелген тағамдарыңыздың жаңа әкелген азық түлігіңіз жақсы сұрыпталған жақсы заттар болады деп есептеге, бірақ ол кісінің жаңа пайдаланатын ошағы дейді, ошағы, ал жаңағы тамақ дайындайтын ыдыстары, егер де өзіне ыңғайлы болмаса, сіз ол қанша жерден жақсы ақша төлеңіз, ол аспаз қалмауы мүмкін сізде жұмыс істеп. Алатын айлықтары менің ойымша қазіргі кезде 150 мен 300 мыңның ортасы. Мен осы өзімнің тәжірибеме байланысты айтып отырғаным, иә. Аспаз туралы, қызметкерлер туралы да айттық. Енді жалпы қаладағы орташа кафе бола алатын нысандарды жалдау, жалға алу бағасын қарайық. Жоқ, жалпы осы саладағы ай сайын келіп отыратын төлемдерді бірақ айтып өтейікші. Енді осы салада істеп жүргеннен кейін білемін ғой бағалары примерно қандай дегенін. Енді шағын кафелерде мысалы 500 мыңнан жоғары қарай. 500 мыңмен енді ол 5 миллионға дейін кете береді. Ол тұрған жеріне байланысты, ол көлеміне байланысты, мысалы, площадь дейді ғой, иә, жалға алу бағасы осы жаңағы ішіндегі сосын жаңағы ыдыс аяқ, мебелі бар, жоқ деген жиһаздар бар ма, жоқ па, сосын жаңағы пештері, өйткені пештердің өзі өте қымбат тұрады, иә, шыққан ол қандай пештер мысалы, соған байланысты олардың бағасы кем дегенде 500 мыңнан 5 миллионға дейін болады қаланың ішінде. Бұл жерде суы, газы, сосын жарығы орташа есеппен бір 50 мың 150 мыңның ортасы. Ол да тағы да жаңағыдай көлеміне байланысты мысалы кафеніне. Жалақы негізі кем дегенде 1,5 миллионнан 2,5 миллионға дейін. Есептеп жатырсыз ба? Бұл баға сіздің жалға алған нысаныңыз бен алғашқы капиталыңызға байланысты өзгеріп кететінін де ұмытпаңыз. Енді жарнама туралы айтайық. Кафенің ең негізгі жарнамасы әлеуметтік желіде. Тегін алаңдарда тоқтамайтын жарнамаң болса, тұтынушысыз қалмайтының анық. Келген адамға дұрыс қызмет көрсету. Менің ойымша. Дұрыс қызмет көрсеттіңіз ба, ол міндетті түрде екінші рет келеді. Міндетті түрде ешқандай сіздің айқайлап тұрған жарнамаңыз сызақта ол келеді. Екінші жаңа жарнама, жаңа келген адамыңыз, риза болып кеткен адамыңыз міндетті түрде ол басқа қайтады. Келген, риза болып келген бір қонағыңыз міндетті түрде артынан 10 қонақты бірге алып келеді. Ал риза болмай кеткен бір қонағыңыз өзімен бірге жүздеген қонақты алып кетеді. Кез келген ортада отырған кезде, мысалы менің кафемде айтса, ай Әлқайырға барып келейікші, сол жерге барып кешкі тамақ ішейікші деген кезде, мен сол ортада мысалы жаңа менен риза болмай кеткен қонақ отыратын болса, ол міндетті түрде сол жерге барғысы келген барлық адамға ол айтады өзінің ойын. Ақнұр ханымның кафесінде білікті аспаздар қызмет етеді. Ұзақ жылғы тәжірибесі жақсы аспаздарды таңдай білуіне көмектеседі. Сондықтан болар адам үзілмейді екен. Дизайны бөлек әңгіме. Қазақтың ою өнерін еуропалық үлгімен әдемі синтез деп тастаған. Әрине, бұл күнге жету үшін ол талмай еңбектенді, ақылы толықты, ойы кеңіді. Жай ғана жұмысшы болыңыз, жай ғана жұмысшы болсаңыз да, жұмысыңыз кішкене ғана сізге бір жұмыс берді деге, соны адал атқарыңызшы, міндетті түрде оның артында жемісі болады. Мен соны өзім басты қағида етіп не істеймін. Екіншісі білім. Үнемі дамып отыру керексіз, үнемі адалдық және білім. Біліміңіз жақсы болса, сіз өзіңіз адал болсаңыз, міндетті түрде кәсібіңіз алдыға қарай жүреді.
Ең бастысы, тәжірибе жасаудан қорқпа. Стилді өзгертіп отыр. Интерьерге өзгеріс енгізіп отыр. Арт-менеджерлер шоу бағдарламалар әзірлеп отырсын. Қызметкер сыпайы болсын. Болды. Сізден табысы көп адам болмайды. Бірақ айтуға оңай. Адамдар кафеге тек тамақтану үшін келмейді. Олар тамақтанып отырып, өздерінің іскерлік шаруаларын да шешіп алғысы келеді. Қазақстанның түпкір-түпкірінен немесе өзге елдерден келген меймандарды да дәмді аспен сыйлап жібергісі келеді. Сондықтан кафенің ішкі дизайны сол кафенің ас мәзірімен бірдей деңгейде тұру керек. Бұл аптағы айтарымыз осы болатын ағайын, келесі кездескенше аман сау болыңыз.